der Tür stehen rund 1000 Mann. Bitches gibt kein Kuss auf die Hand. Nur Fotos plus Autogramm. Ja, easy, easy, tamam, tamam. Immer rufen die Kunden mich an. Und sie bringen mich den Verstand. Heute schneit es 100.000. Сәлем достар, сіздермен бірге техника талдаушы Талғат және бұл қазір ревью арнасы. Соңғы кезде біздің арнамызға көптеген көрермендер және де өзімнің таныстарым, достарым қандай ноутбук алса болады деген сұрақтар қойып жатады. Яғни, оның техникалық сипаттамалары мықты, дизайны ерекше, батареясы мықты, осындай техникалық сипаттамалармен ноутбук алғылар келеді. Және де бұл жерде ең маңыздысы оның қолжетімді бағасы. Егер сіз ойынға, жұмыс істегенге, яғни графикалық редакторлармен, видео редакторлармен жұмыс істейтін және де сол сәтте арзан бағада ноутбук іздесеңіздер, онда бұл видео ол туралы емес. Себебі біздің бүгін ұсынып отырған екі ноутбугымыз 300 мың теңгеден жоғары тұрады. Бұл екі ноутбуктың түсі және формасы бірдей болса да, сәлде болсын дизайнда ерекшеліктері бар. Сол жағында Core i5 процессор бар. Бұл ноутбуктың мойны жіңішке италиялық дизайндағы Ferrari'ға ұқсайды. Ал оң жағында тұрған бұл ноутбук, ол да яғни HP Pavilion 20 жылғы өте қарапайым және сапалы Fordқа ұқсайды. Ал енді бұның ішкі жабдықталуы мен сыртқы дизайнына қарап, қайсысы жылдам және қайсысы көзді еліктіреді, оны біз қазір талдайтын боламыз. Бұл егіз ноутбуктардың техникалық сипаттамаларына келетін болсақ, оны экрандарынан бастайық. Экрандары 15,6 дюйм Full HD IPS матрицалы болып келеді. Ол арқылы сіз видео, фото көргенде түстері қанық және анық көрінеді. Яғни бұл экранға кез келген бұрыштан қарасаңыз ешқандай проблема туындамайды. Және ең қызығы және ең маңыздысы жеке маған ұнаған, бұл экранға күн сәулесі немесе басқа адамның түрі келбеті шағылыспайды. Ең өкініштісі, қыздар еріндерін бояп, шаштарын тарай алмайтын болды экранға қарап. Шындығына келетін болсақ, бұл екі ноутбуктың да техникалық сипаттамалары тым ұқсас. Core i5 пен Ryzen 5-тің бағалары айырмашылықтар бар, сол себепті Core i5 процессоры бар бұл Pavillionның бағасы 350 мың теңге, ал Ryzen 5 процессоры ұсынған бұл ноутбуктың бағасы 320 мың теңге. 30 мың теңге бұл жерде рөл ойнайды. AMD процессорлары Intel процессорынан арзан болғандықтан олардың сапасы нашар деген сөз емес. Мысалға, бұл жерде ұсынып отырған Ryzen 5 процессоры жаңа 7 нанометрлік тех процесспен жасалған. Яғни ол өз кезегінде энергияны үнемдеуге септігін тигізеді. Сонымен қатар, ол Core i5 процессорының өнімділігі жағынан еш кем түспейді. Енді ноутбуктың ішкі жабдықталуы туралы айтайын. Бұл жерде тұрақты жадының екі түрі бар. Біріншісі 256 гигабайтқа тең SSD жинақтаушы. Көбінесе ол жерде операциялық жүйе орналасады. Сонымен қатар қосымша 1 терабайт HDD тұрақты жадысы бар. Өте ыңғайлы. Жедел жадысына келсек, ол 8 гигабайтқа тең, бірақ оның қасына тағы да 8 немесе 16 гигабайт қосып ұшуға болады. Бұл ноутбукта ойын ойнағыңыз келсе, ондай мүмкіндік қарастырылған. Яғни онда Nvidia GeForce 1650 GTX видеокартасы бар. Енді бұл ноутбуктың дизайны тереңірек үңілейік. Оның сол жақ және оң жақ қапталында не орналасқан туралы айтамын. Екі ноутбуктың қапталдарында HDMI, USB жылдам зарядтау порттары, Ethernet порт, Type-C, SD карта тетігі, сонымен қатар зарядтау тетігі және де микрофон мен құлақ қапқа арналған тек қана бір саңылау орналасқан. Ноутбуктардың қандай артықшылықтары мен кемшіліктері бар? Мен кемшілігінен бастайын. Бірінші кезекте оның пластик, яғни корпусы. Саусағыңыздың іздері өте жақсы қалады. Яғни оны сіз сыртынан, жанынан, болмаса тачпадта ұстап жұмыс істесеңіз, артынан үнемі сүртіп отыру керек. Екінші кемшілігі менің ойымша оның пернетақтасында. Дәлірек айтқан кезде жоғары не төмен бағыттаушы батырмалары өте ыңғайсыз, олар кішкене және өте жақын орналасқан. Кейде шатасып басып кетуіңіз де болады. Бірақ сол сәтте бұл пернетақтаның артықшылығы оның жарықтандырғышы бар. Қараңғы жерде, қараңғы бөлмеде жұмыс істеуге өте ыңғайлы, көзіңізді шаршатпайды. Қолыңды қойсаң емдеп береді. Енді артықшылықтарына келейік. Батареясы ультрабуктардағы сияқты мықты болмаса да 3-4 сағат
жай жұмыс істеуге болады. Мысалға интернетте отырып, почта тексеріп, болмаса бір мәтінді теріп отырсаңыздар, батареясының күші жетеді. Екінші артықшылығы оның видео картасында, яғни оның ойындар ойнауда немесе графикалық редакторлармен жұмыс істеу кезіндегі өнімділігі. Ол мықты болмаса да, бірақ жеткілікті. Яғни онлайн шутер, World of Tanks, Dota, PUBG және де басқа да ойындар ойнауға оның күші жеткілікті. Және де соңғы менің субъективті үшінші пікірім, яғни артықшылығы ол оның дыбысында. Яғни кулерлары қатты жұмыс істемеген жағдайда, яғни қалыпты жағдайда естілмейді. Барлығы салыстырмалы түрде танылады. Мысалға мен басқа Asus брендімен салыстырғанда, яғни осы бағадағы бұл ноутбуктардың кулерлары тыныш жұмыс істейді, қалыпты жағдайда немесе ойын ойнағанда. Сонымен достар, біз қандай қорытындыға келдік? Бұл екі ноутбуктың техникалық сипаттамалары ұқсас және де өз бағасына лайықты деп ойлаймын. Себебі басқа брендтермен салыстырғанда дәл осындай процессормен, осындай видеокартамен басқа ноутбуктар қымбатырақ келеді. Ол өз бағасына лайықты ма деген сұраққа мен лайықты деп жауап бергім келеді. Ойын ойнауға болады графикалық редакторлармен, мысалға Corel, Photoshop, Adobe Premiere сияқты бағдарламалармен жұмыс істеуге әбден жарамды. Сондықтан бұл ноутбукты сатып алуға болады деген қорытындыға келсек болады. Егер сіздер басқа ноутбуктар туралы білгіңіз келсе, онда төмендегі комментарийге жаза өтіңіздер. Біз қарастырамыз және болашақта ол ноутбуктар туралы бейне шолу түсіретін боламыз. Әзірше мен сіздермен қоштасамын. Бұл қазір видео арнасы болды. Лайк басыңыздар, репост жасаңыздар, достарыңызбен барлық компьютерге қызығатын, компьютерлік технологияға қызығатын адамдармен бөлісіңіздер. Сау болыңыздар.